күні кеше ғана адвокат айман омарованың журналистермен болған сұхбатында белгілі болғаны халықаралық құқық қорғаушы серікжан біләшұлының үстінен домалақ жазып оны ұстатқан адамдардың тізімдігі ішкі істер басқармасы жағынан жарияланған серікжан біләшұлының үстінен жалған дома куәлік берушілер қойшыбек мүбәрәк ұларбек дәлей серік керей ерзат милят а милат ерзаттың ағасы мұқтар шақанов тағы басқа делінген Жоғардағы есімдері мәлім болған бестіктің төртеуі қытайдан келген оралман қазақтар тегінен аты шулы қытайшылдар жағынан бой көрсетіп қытай қызыл билігіне жақтас болып жаны шығып жүргендер олар серікжандай ерді қалай құртамыз деп жүрген қызыл биліктің қазақстанда қылыштары оларды жұрт біледі олардың қытай көкелері берген тапсырма мен жұмыс істеп жүргендерінде ел беске біліп отыр алайда осы тізімдіктен мұхтар шақановтың есімін көргенде ел жұрт не айтарын білмей сансырап қалды қазақтың ұлы мұндай сатқандыққа барады дегенге жан баласы нанбайды себебі мұхтар шақановты халық жақсы қырынан таниды біледі түсінеді ал мына 21 бірінші ғасырда қытайдың аяқ асты жүргізген генацивтік саясатына жалғыз өзі ат алға шығып күрескен серікжандай қарық жанашырын жалалап қытай билігін жақтап өзін тым бейшора етіп көрсеткен мұхтар шақанов ағамызға не көрінген деп ел қарғайын десем жалғызымсың қарғамайын десем жалмауызымсың деп айтарға сөз таппай оны жамандыққа қия алмай қиналуда алайда шындық бәрібір шындық ішкі басқармасы жариялаған жалған куәгерлер арасында шахановтың есімдігі тайға таңба басқандай бадырайып шығып тұр қытайдағы 3 миллион қазақтың 500 мыңдайы жалған жаламенен түрмелер мен концлагерлерге тоғытылған осының кемінде елу мыңдайы мұқтар шақанов өлеңдерін оқыған үшін қылмыскер болғаны шындық өзін сүйіп оқып өзін пір тұтқан халыққа мұқтар шақанов жақтас болғанды қойып өзінің кесірінен жалалы болғандарға араша сұрап шырылдаған жанды ұстап беруге оны құртуға ол неге мүдделі сонда мұқтар ағамыз өмірде тірнектеп жиған беделін қартайған шағында шелектеп төге салғаны осы жасқа келгенше дүниенің сексеннеше еліне шығармасы аударылып тараған әдебиетте айбар алатаудан биік шыңғыс топқа дос болған осы бір ақиық ақынның қайдағы бір қытайшылдардың арасына есімін көргенде мұхтарға сіз алжып кеткенсіз бе сенің тең ел жұрт сатқын деп қарғыстап жатқан мына бір дала ма деп сұрамасқа амалымыз қалмады мен өз басым әлде сенбей тұрмын қазақ қоғамы сатқындар жалақорлар жаумай жалдыс, жасыл түсін төбелеріңмен деп қарғыстап жатқан серікжанды қаралаушылар арасынан шаққаны бағамызды көргенде төбе құйқаң шымырлап жүрегің өрегітіп адам шыдамайды екенсің мен интернеттен мұхтар тастанбектің қойчыбек мүбірек қойанчық, сатқын деген мақаласын оқып отырып оған оқырмандар қалтырған комментарийдегі қарғыстарды көріп төбе құйқам шымырлап кетті Я yeah, қалық сот я yeah, қалық тарих я yeah, қалық қазы дәл қазір кімнің кім екені жұртқа мәлім болып болды көп адам жоғардағы бестіктің бастаған адамдардың сүретін жариялауды сұрап жатыр ертең ел сатқын деп отырған адамдардың арасынан мұхтар шақановтың сүретін көру бізге өте ауыр тиеді Әй алла мына елге тәупиық сабыр бер мұхтар шақановты біреу әтей осы тізімдіке қосқан болып шықсы екен егер олай болмағанда мұқтар шақановты танитын әлем елдерінен масқараболын болатын болдық құрметпен жазушы құнанбай бәйженұлы менің жен телефоным менің жеті телефоным 8747 287 екі